Ғабит Махмұтұлы Мүсірепов, Қазақстанның халық жазушысы, драматург, сыншы. Қазақстан жазушылар одағының төрағасы және Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің депутаты болған мемлекет және қоғам қайраткері. Ол 1902 жылы қазіргі солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданында қарапайым шаруа отбасында дүниеге келген. Азан шақырып қойған ата Ғабда әл-Ғабит, бұл арабша Құдайдың құлы деген мағынаны білдіреді. Қаламгердің әкесі Махмұт діни сауатты, өз ортасында беделді парасатты адам болған. Қазіргі деректерге қараса Ғабит Мүсірепов орта жүздің керей тайпасының Сибан руынан шыққан. Аталарын Түркімендер жас кезінде бұларды неге құлдыққа манағы алып кетіп отыр Қазақ жерінен. Сонда олар сонда біраз тұрып, сөздерді туып, артынан сосын елге келіп отыр. Елге келгенде бұрынғы тұрған жерден орыстар алып қойып отыр. Сонымен кімді нағашыларының жерін, Сибан жерін паналап, солармен бірге сонымен тұрып отыр. Сол себептен көбі оны Сибанға жатқызады. Ғабит жастайынан зерек болған. Әуелі ауылдағы 2 жылдық орыс мектебінде, кейін 4 жылдық жоғары орыс мектебін бітірген. Осылайша орысша сауатты болғандықтан, Қазан төңкерісінен кейін үстемдік алған кеңес үкіметінің жұмысына да араласып, түрлі қызметтер атқарған. Бұл кісі енді ауылдағы молдадан ғана білім алған, одан мына Қостанай жақта нағашыларының қолында болып, Бекет Өтетлеуіптің қолына кездескен, содан Селвия деген орыс тілінен сабақ беретін пресногорком бастауыш орыс мектебінде оқып, содан білім алған. Бұл енді Кеңес одағының бірде бір мектебінде оқымаған адам, бірақ өзінің зеректігіменен соны алып кетіп отыр. Сонда Ғабитқа айтқан ғой, орысша шығарма жазғанда тілде қате жазса да оның жазған есептеп кәдімгі болашақ жазушы болады деп оның екіге жазған шығармасына 5 қойып отыр ғой. Жазушы болатынын сол кезден біліп отыр анау Селвия деген мұғалім. Мектепте оған белгілі педагог жазушы Бекет Өтетлеуов орыс тілі мен әдебиетінен дәріс береді. Болашақ жазушының әдеби жолына түсуіне бұл жағдай айтарлықтай ықпал жасайды. Бұл турасында жазушы, Бекет менің қиссаға құмарлығымды білгеннен кейін мені әдебиетке тарта бастады деп жазды. Ал қолына қаламды нықтап ұстауына Сәбит Мұқановтың септігі көп деген. Өйткені Сәбит пен Ғабиттің жас айырмашылығы бар болғаны 2 жас еді. Жазушы өзінің автобиографиялық әңгімесінде әдебиетпен шұғылдануына кім түрткі болғанын былайша баяндайды. Менің кітапқа деген құмарлығымды азды көпті сынай алатынымды байқап, Сәбит маған жазуға кіріс деп мазалап жүрді. Сәкеннің көрдей қараңғы бөлмесінде Сәбитпен бірге тұрдым. Бейімбет пен Сәкеннің өлеңдерін газет журналдардан оқи бастадым. Бейімбеттің шығаның белгісі бір түрлі әдемі жазылғанын көрдім. Ішімнен жазуда қаласам да қолым бармай жүрген. Енді мен талай болдым. Өмірінің аяғына дейін Алматыға барғанда ылғи сәлем беріп, сол үйде әңгімелесіп сөйтіп отырдым. Сонда бір таңғалатыным, көргенім, анау жазу бөлмесінде терезенің алдына қойылған стол, столдың үстінде картон, картонның бір жағында бірнеше ұшталған қарындаш, сосын торгөз қағаздар. Соған ылғи мына төтоқуменен, араб әріптерімен төтоқумен жазатын мақаланы. Сонымен мен сұрадым бірде, Ғабит, сіз мынау араб әріптерімен жазып жатсыз ғой, мұны қалай басады? Машинистка дегендер енді көп білмейді ғой ол кезден. Сонда айтты, мына Ғазиза деді, соңғы алған әйелі Ғазиза ғой енді. Мына Ғазиза деді, мен арабша жазсам да, латынша жазсам да, кириллицамен жазсам да, қайсың болсын осы машинкаға осы кириллицамен басып шығарады. Сондықтан мен өзіме ыңғайлысын пайдаланып осы араб әріптерімен жазам деді. Ғабиттің шығармашылық жолын таңдауына отбасында берілген тәрбие әсер етті деуге болады. Өйткені оның туған туыстары мен жақын бауырларының бәрі де оқыған, тоқыған азаматтар еді. Ғабиттің інісі Баязит деген, ол кісі мына
Kostanay oblısında o Avdandık Atkaru Komitetinin törögasına deyin götürüldü. Oblıstık gazette bölümmen kirpişi bolup istedi. Komünizm deyin gazette çıkıp durdu gözde. Sodan keyin o kişini oblıstık tarihi ölkötönüng müzeyine direktör koydu. Bu da onun bilimdiliginin arkası emes pe. Endi odan keyingi Gülsüm degen mugalim bir kezde Moskvada ana Madeniyet Institutuna okuga tüskön. General Panfilov bar goy. Sonun ayelinden sabak algan. Eng kişi inisi Aşım degen bol. Ol Aşım Kızılordada Kazaktın Respublikasının ortalığı bolgan kezde baspakanada korrektör bolup istegen. Jazuvchi qashanda jinaqqa taza jürgen. Şagirdining biri Sabit Dosanov Müsripov turalı esteliginde bulay dep jazadı. Алдымен күтушіге бетіне арнайы массажын жасатады. Содан кейін пудра жағып тон салады. Арғала жүріп еш асықпай киінеді. Француз әтірін себеді. Үлкен қара көзілдір кигенде беттегі әжімдер жасырынып қалады. Сондай галстук міндетті түрде костюммен үйлесім табу керек. Немесе шолоғыда аяқ киіммен үндесу керек. Таранып сыланған соң Ғабит Мүсірпов 20 жастағы жігітке айналып шыға келеді. Расында жазушы айна алдында көптіріп өзіне сондай керемет күтім жасаған. Оның үстіне Ғабеңнің осылай жүруіне жары Хусни де себепкер болған. Басқалардың әйелі шалбарды су шашып үтіктесе, Ғабеңнің жары әтір сеуіп үтіктейтін делінген естелікте. Маңғаз болған, тазалықты ұнатқан, жүрген тұрғанда әр уақытта тазалықты, ең бірінші тазалықты. Оғысы аз сөйлейтұғын. Көп тыңдайтұғын, сосын ол кісі күндісіне жаза бермейтұғын, көп оқитұғын. Өзінің айтады ғой, мен түнде жазатұғынмын деп. Тыныштықты ұнататұғын. Ол кісі кабинетіне кіргеннен кейін мына жақта тыныш жүретұғын біз. Ана тақырыбын көп қозғаған, көп жазған адам ғой. Бұл негізінен мына Максим Горькийге елік деген адам деп айтып жүрміз ғой қазір. Ал шынында да мына ауыл аналарының тұрмысын көріп өсті. Олардың өздерінің күйеулерін, балаларын, туыстарын, көрші-қолаңды сыйлауы, оларға құрмет көрсетуі. Өздері сондай ауыр жұмыстар жүрсе де, соларға жақсы ілтипат көрсетуі бәрі оның өміріне әсер етті ғой деймін. Өзінің туыстарының бәрі де анаға жақсы, адамға жақсы адамдар болды. Мысалы, үлкен ағасы Хамид деген бір кезде мына ұжымдастыру кезінде 26-28 жылдар кезінде өткен ғасырдың колхоздың басқармасы болды. Одан мұғалімдікке ауыстып, Қазақ ауылында орыс тілінен сабақ беретін мұғалім болды. Ленин орденін алып, сауатты болып отыр ғой сонда. Қаламгердің аңшылыққа жаны құмар болған. Кейде табиғат аясына серуендеп, 4-5 күндеп қонып, жан сергітіп, әсем табиғатқа ішкі сырын ақтарып шабыт алып қайтқан. Сондай-ақ жазушы бильярд ойнауда, таяқ жонуда жақсы көріпті. Ол барған жеріне көзіне түскен әдемі бұтақтарды кестіріп алып, соны жонып, әдемі таяқтар жасаған. Ол кісіні енді мектеп жасынан білеміз, шығармаларын оқыдық. Алғаш рет көруім, ойлаған үлкен кісі керемет, қатал адам шығар деп. Кездескенде көргенім орта бойлы, сымбатты, ерекше өзім маңғаз адам екенін байқадым. Тәмәкшердің алдында мен үй алып, шай құюға бармай тұрдым. Шақыртып алды, сөйтіп шай құйып бердім. Сосын біраз отырғаннан кейін қасына шақырып алды. Қолымды ұстап, бақытты бол деп батасын берді. Қазақ әдебиетінің проза саласында екінші дүниежүзілік соғыс тақырыбына арналған тұңғыш туындыны Ғабит Мүсірепов жазды. Майдан шындығы көрініс тапқан «Қазақ солдаты» туындысы оның тұңғыш романы болды. Қаламгер бұл романы 2-3 рет өңдеген. Мен соғыс отын кешкен жоқпын. Майдан сұрапылының суреттерін көз алдыма ақылмен елестетіп жаздым. Шығарманы бірінші жақтан әңгімені геройымның өзіне айтқызып отырып баяндаған тәсілінде сондықтан еттейді жазушы өз естелігінде.
жазушы шығармаларындағы әр кейіпкерін өмірден алған. Мысалы, қазақ солдатының басты кейіпкері Қайрош Сардалиевтің прототипі Қайырғали Исмағұлов. Ол 1941-45 жылдардағы соғысқа бастан аяқ қатысып, Кеңес одағының батыры атағына ие болған адам. Қазақ солдатындағы Қайрошты көрдім Алматыда бірнеше рет оқысымен кездестік. Атаның үйіне келгенде шығармалық жағынан енді оқысы көбіне әйел тақырыбын көп жазған кісі ғой. Бұл кісінің немере бір апайы болды, Шынар деген. Көбіне сол Шынар апасын елестетіп жазады. Міне осындай шын кейіпкерлер арқылы қаламгер соғыс кезіндегі отты жылдардың көркем шежіресін жасады. Нақтылы кейіпкерлердің жинақталған бейнесі арқылы бүкіл халықтың, елдің ерлік бітімін көрсетті. Жазушы филология ғылымдарының докторы Нұрдәулет Ақыштың пікірінше, «Қазақ солдаты» романы қазақ әдебиетінің тарихындағы шоқтығы биік туынды. Бір жағынан кейіпкер таза қаһарман емес, ой үстінде жүрген интеллектуалды адам. Әрі өзінің махаббатына берік қазақтың сарбазы ретінде көрінеді. Отанға, туған жерге деген сағынышы қырғын соғыс кезінде үнемі бас қаһарманның көз алдынан елестеп отырады. Осының бәрі ғабеңді көркем сөздің шебері деген пікірге еріксіз алып келеді дейді ол. Мүсірепов әр кезеңде жазылған ана тақырыбындағы туындыларында қазақ әйелінің жиынтық бейнесін жасады. Көптеген әңгіме новеллаларында әйел ананың бейнесін асқақтатып, әлем әдебиетіндегі әйел ана тұлғалардың галереясын байыта түсті. Қаламгердің көп ізденіс үлкен дайындықпен келген образы Ұлпан бейнесі. Ол қазақ әдебиетіндегі қайталанбас оқшау тұрған әдеби образ. Өзінің бар ерекшелігімен, көркемдік бітімімен, эстетикалық әсер күшінің молдығымен көрінетін Ұлпан бейнесін жасауға жазушы өмір бойы іштей дайындалып, көп ізденіп, толғанғаны байқалады. Оғысы сол Ұлпан романын ертеден дайындаған ғой жазуды. Өйткені бір келгенде айтты. Мынау деді, орталық комитетте қызмет істеп жүргенде, біздің облысқа обкомға келгенде, обкомның бір машинасын сұрап ауылға бармақшы болған ғой. Сонда жолда кетіп бартқанда жауын жауып кетіп, машин батып өте алмайды. Содан бір орыс селосына қонуға тура келеді ғой. Сонда бір мойшаға апарады. Анау ауылдың басшысы. Сөйтсе мойшаның ішінде сол ұлпанның басындағы ұл пан деген жазу бар ғой енді. Сол ортасынан қақ бөлінген мештің кәдімгі пар беретін тас қылып пайдаланып қойған екен. Соны айтып жүретінді. Шығармадағы Ұлпан мен Есеней ойдан шығарылған образдар емес, тарихта болған адамдар. Сонымен қатар туынды арқауына алынған 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы қазақ халқының әлеуметтік тарихи өмірі, тарихи жан-жақты зерделеніп іріктелген оқиға, мәліметтер. Ұлпан кітабында жазған екі мүсіреп бар ғой. Біреуі аңшы мүсіреп, біреуі жолдасы. Жолдасы мүсіреп сол біздің атамыз болып келеді. Сондағы жазған мүсірептің барлық оның әйелі туралы атын Шынар деп қойған екен оғысы. Бірақ Шынар емес басқаша болған болу керек. Шынар деп жаңағы апайының атын алып жазған. Міне осындай өткір шығармалар жазып елдің намысын көтерген Ғабит Мүсіреповке сталиндік репрессияның зиянында дейді. Профессор Шериаздан Елеукенов бұл жағымсыз оқиға 1937 жылы болған айтады. Онда Ғабит Мүсірепов орталық партия комитетінде мәдениет бөлімін басқаратын. Ол жазушылар одағында жиналыс болып жатыр дегенді естіп сонда барады. Онда отырған адамдар оған Бейімбет деген жаудың досы келді деп айтқан. Сонда Ғабекен Бейімбет Майлиннің ұсталғанын білемін, бірақ ол қате ұсталып жатыр. Бейімбет жау болса, мен де жаумын деп жиналыстан кетіп қалыпты дейді ғалым. Ғабит Мүсіреповтің тарихын көбі үлкендер әсіресе біледі ғой. Бұл өзін ес ойламай батыл баяғыда аштық уақытында Сталинға 5 кісі хат жазғанда соның басшысы болды. Кімді
Beyimbet Maylandı manağı algında sottaymız degende endi ya o qaloşa o degende algı şırttın gözüşe tora Beyimbet Maylandı şaw bolsa men de şawmın dep manağı sol jaqdayğa onda jarty jılğa qostanay nenin qostanay arqalıq arqalıqqa nege jer argonday sol Almatadan da qoyup tashbergen Sonu var sonday kıyışlık. Bu elinde eş vakitte anday kata şeyle bir oda kınalaytın adamı emes. Tarihte her atakta adamlardan birazı bir ne bir elge ne yazıp ya bir zamandağın şağdaylar bolğun eken koy. Artmanın bilmadım. Al Gaben hoşağının Әзінен аңыз ерген Қазақтың классик жазушысы төрт рет отбасын құрған. Алғашқа елінің аты қаншайым. Ауылда әскери қызметте жүрген Ғабең қаншайымды алып қашып үйіне әкеліп түсірген. Кейін Ғабит Раффаққа оқуға кетеді де қыз әке шешесінде қалады. Ал екінші әйелі Құсни Яхфарова деген татар қызы. Екеуі 40 жыл бірге тұрып төрт қыз тәрбиелеп өсірген. Алайда 1964 жылы жазушының жары Құсни өмірден өтеді. Ал үшінші әйелі жас актриса Раиса Мұхамедиярова. Алпысты алғымдаған Ғабең жас сымбатты руға ғашық боп қалып, өзінен 37 жас кіші Раисаға үйленеді. Раиса барша қазақ сүйіп көретін «Менің атым Қожа» фильмде Хадиша Майқанованың рөлінде ойнаған. Жазушының төртінші һәм соңғы әйелі Ғазиза Бейсенова. Ол әйгілі Мұхтар Әуезовтің шығармаларын басып жүрген. Ғабитпен сөйтіп жүріп танысқан деседі. Бірақ түрлі себеппен әйелімен ажырасып кеткен кезде қыздарына әрқашан әкелі қамқорлық көрсетіп отырған. Бір барғанда айрылысып кім келген екен, кіммен қосылған екен, Ғазиза менен. Сосын сұрадым, Ғабе, мынау екі қыз, анау жолдасыңыз қайда тұрып жатыр қазір? Сосын айтты, мен оларға деді, үш бөлмелі үй алып бердім деді. Қалалық атқару комитетіне барып, ал жарайды. Ал енді сіздің дедім, қалам ақыларыңыз көп қой. Көп кітап шығарып атасыз, әңгімелеріңіз шығып атады газетке. Ақша сізге енді аз түспейді, Алла жазса ақша түсіп атыр қой. Ал енді анау алимент деген мәселесі өте сізге көп төлеуге тура келеді ғой. Соны қалай шештіңіз дедім. Сонда айтты, оны шештім, біз өзіміз келістік. Әрбір қызыма айына 100 сомдан беріп тұрам деді. Ол кезде сом ғой. 100 сом бір кісінің бір айлық еңбек ақысы сол кезде. Сонда 200 сом ай сайына екі қызға төлеп тұрған. Осындай асыл қасиеттерге ие болған ол еліне абыройлы болды. Отанына адал қызмет еткен қазақ халқының жарқын болашағы үшін әдебиет майданында аянбай күресіп, сөз өнерінен биік рухани мұнара тұрғызды. Туған жеріне тек рухани азық беріп қоймай, қашанда қол ұшын созуға дайын болған. Оны жазушының көзін көрген азаматтар үнемі айтады. Бұл 1980 жыл болатын. Ғабит Мүсіріпов делегацияны басқарып, Сәбит Мұқановтың 80 жылдығына Қызылжарға келген. Соның ішінде біздің зауытқа келді, өтініш білдірді. Мен еліме еш уақытта сондай жақсылық жасай алмадым әртүрлі жағдаймен. Сәбит Мұқанов өзінің елінде көп жақсылық жасады. Мен енді қазір міне қалған уақытымда еліме жақсылық жасайын деп едім. Соған сіздердің көмектерің керек. Қандай деп біз сұрадық зауыттың директорымен екеуміз отырғанбыз. Айтты осындай елді зауыттарын күшті екен. Шеф болсаңдар біздің совхозға деді. Содан сол бір ай өттім екен, одан көбірек өттім екен, манағы совменнің несі келді, қаулысы. Бізді Болаев совхозынан босатып, жаңа жолға шеф қылды. Ол дарында драматург болды. Күні бүгінге дейін қазақ театрларының сахнасынан түспей келе жатқан Қозы көрпеш, Баян сұлу, Ақан сері, Ақтоқты сияқты пьесалар қазақ драматургиясының классикалық үлгілері саналады. Амангелді болашаққа манатта тарихи қайраткерлерді көркем сомдай білген кесек туындылардың қатарында. Міне осындай өлмес мұра қалдырған тұлға 1985 жылдың 31 желтоқсанында 83 жасында өмірден өтті. Ол кісі енді 83 жасында қайтты ғой, 85 жылы дәл жаңа жылдың алдында 31
90'da. Енді бұл алып қарайтын болсаң, Ғабиттің өзі мына мұсылман күнтізбесі бойынша жылдың басында туған. Ал енді христиан күнтізбесі бойынша жылдың басында қайтыс болып отыр. Міне көрдіңіз бе бұл? Бұл да бір заңды бір құбылыс сияқты. Ғабит Мүсірепов алмастай өткір сыншы, 20-шы ғасырдағы қазақ әдебиетінде ол пікір білдірмеген жазушы, елеулі мәселе жоқ десе де болғандай. Ол шебер аудармашы да, Горгийдің, Шолоховтың, Генридің, Островскийдің, Шекспирдің, Мольердің шығармаларын қазақ тілінде сөйлетті. Ғабит Мүсірепов көркем очерктің майталманы, Аттың сыны, Жапон әскерлері, кездесулер сияқты тамаша очерктердің авторы. Оның тағы бір қыры киносценарист болды. Ол сценарийін жазған Амангелді, Қыз Жібек кинофильмдері әлі күнге дейін елдің сүйікті фильмдері. Бір қызығы, саңғырлы талантымен елді сүйсінткен жазушының берген сұхбаттары да таспаға жазылып сақталып қалған. Бүкіл еуропалық мәдениетте соңғы могикан деген атақ бар. Сол айтқандай, кенен сонау Біржан, Сал, Ақан Сәрі сияқты әрі әнші, әрі ақын жаралған адамдардың ең соңғысы деуге болады. Ғабит Мүсірепов саңғырлы, сансырлы үлкен дарын иесі. Мөлдіреген тіл тазалығы, образдар мен оқиғаларды бейнелеудегі шынайы шеберлікке жеткізген нәзік психологизм мен бұрқанған драматизм, жеңіл юмор, адамзаттық асыл армандардың асқақ бейнеленуі. Жазушы қаламынан шыққан шығармаларды қазақ әдебиетіне таңдаулы туындыларының қатарына қосты.